15-ші наурыз күні осы жерге Олжас, Анар, мен азаматтық кеңестің мүшесі болып барлығымыз әкім шақырдық. 15-ші мартта наурыз айында осы жерді көрсеттік. Осы жер көптен бері көздеп жүрген жеріміз, осы жерге отбасылық саябақ болса екен, бүкіл қала келіп осы жерге демалса екен деп үлкен саябағымыз кәдімгідей. Сол жоспармен осы жерге әкімді әкеліп Қайрат Оразбаевты да соның қолдауымен осы сол күннен бастап осы жер іске асып кетті. Осы үлкен жоба қазіргі мезгілде 590 метр мына жер тазаланып және осы жерге 4075 тал отырғызылды. Мана айтқандағыдай ясен, канадский клен. Канадский кленнің айырмашылығы біздің жерге біздің климатқа қолайлы болды. Және де жапырақтары үлкен, кәдімгі көктемде жазғы мезгілде үлкен көкпеңбек болып жапырақтары үлкен. Күзгі мезгілде енді бұл қып-қызыл сары болып әдемі болып тұрады. Сондай мақсатпен осы саябағымыз әдемі және көрнекті болады деп және біздің мана айтқандай климатқа сәйкес келетіп осы жерде талдарды отырғыздық. Спецавтобаз және КДМС мекемелері көмектесіп енді біздің мақтанатынымыз өзіміздің жарығымыз бар, тоғымыз бар, өзіміздің насосымыз бар. Ең басында үлкен бір проблема болған ол суару. Бұл жерді машинамен әкеліп суарды. Ол машинамен суаруда енді бізге көмектескен өзіміздің насосымыз бар. Станда бағаға су құятын барлық құбырлар жүргізілді уақытында су құятын